Тасын түртсең тарихтан сыр шертетін шежірелі оңтүстік өлкесі тағы бір тарихи кешенімен толық бақ. Ханқорған қалашығы алдағы уақытта толық археологиялық қазба, реставрация және консервация жұмыстары жүргізіліп, ашық аспан астындағы музей жасақталмақ. Ханқорған бір қарағанда қарапайым төбешік болып көрінеді. Қазақ даласында мұндай төбешіктердің талайы бар. Алайда бұл төбешіктің қазақ тарихында аса маңызды орны бар. Дәл осы төбешікте қазақ елінің бір тұтастығын сақтауда бар өмірін сарп еткен Абылай ханның оңтүстіктегі ордасы болған. Абылай хан да өз кезеңінде қазақтың 300-нің басын қосуды арман етті. Сол қазақтың 300-нің басын жоңғарлардан қорғап, сақтап қалды. Соның ішінде әр жерде оның резиденциялары болған. Мынау үлкен мемлекетті, қазақ мемлекетін аралау барысында мына дайын хан қорған жаңағы қорғану қабілеті жақсы жерде ол кісі талай-талай болған. Соның ішінде соңғысында Самарқанға барып, сол Самарқандағы жағдайға араласуға барған, бірақ түс көріп, түсінде шұғыл түрде қайтуға шешім қабылдаған. Содан қайтып келгенде осы біздің қазіргі Сайрам ауданының территориясында қалың қолын армиясына елдеріне қайтуға ұсыныс берген. Қазақ елінің қалыптасуына, мемлекеттің орнығуына ерен еңбек сіңірген Абылай ханның орны айрықша екені белгілі. Сондықтан да соңғы демі үзілген осы Ханқорған биігінде Абылай ханға алып ескерткіш орнатылса деген игі тілегі бар елдің. Есепке алынған облысымыздағы тарих, мәдениет ескерткіштерінің саны 1281. Сәулеттік ескерткіштер 218, археология ескерткіштері 1063. Аз емес. Ал зерттелмегендері тағы да баршылық мінекей. Сондықтан да мінекей бұл әрі тарихи өзіміздің жадымызды қалпына келтіру. Неғұрлым тарихымызды қадірлесек, неғұрлым тарихымыздағы бар нәрселерді көрсетіп, сақтасақ, біз соғұрлым әлемде, дүниеде сыйлы боламыз. Зерттеу жұмыстары жуық арада басталмақ. Ол үшін жұмысшы тобы да құрылған. Облысымызда қандай тарихи ескерткіштердің барын түгендеп, жоғын жоқтап, орнын толтыру жұмыстары осылайша қарқын алып отыр. Жиын барысында облыс әкімі дербес туризм басқармасы құрылатындығын мәлім етті. Бұл өз кезегінде Күнгейде туризм саласының қарыштап дамуына өз септігін тигізері сөзсіз. Гүлжан Көшерова, Талғат Әбнабиев, Сергей Константинов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.